Облыс орталығында гуманитарлық көмек жинауға арналған бірнеше пункт жұмыс істеуде. Шығыстағы ағайын бір кісідей жұмылып, кәсіпкерлер ат салысып, барлығы қолда бар көмегін аямауда. Табиғи апат зардабынан шеккендерге осындай қиын кезде жылы сөздің өзі демеу дейді егістің басы қасында жүргендер. Жиналған көмек жүгі Атырауға жол тартты. Облыс орталығынан шалғай жатқан Тарбағатай ауданында ілкімдістен қалыс қалмады. Жергілікті еріктілер тобымен аудан белсенділері бірнеше күннің ішінде халықтан тұрмысқа қажетті деген заттарды жинап, гуманитарлық жүкті Өскемендегі Халиф Алтай мешіті жандағы Шығыс Қазақстан облысы бойынша зекет және қайырымдылық қорының қабылдау пунктіне әкелді. Еліміздің көптеген жерлерін су басқандықтан шын айтқанда ұйқымыз қашып, үш күн бұрын осы әріптесім Аманжол Мырзахан деген жігіт бар. Екеміз отырып келісіп, осындай іс бастайық деген ойға келдік. Содан кейін мына өзіміздің аудандық жастар ресурстық орталығы бар, солардың волонтерлық көмегінің арқасында ақпараттық және тарату жайында сол кісілердің көп еңбегі тиді. 2 тоннаға жуық азық-түлік алып келдік, оның ішінде көп мөлшерде ұн өнімдері, май және де киім, төсек жабдықтар дейміз, және де резиновый етіктер қажетті. 1000 штуктың үстінде жәнегі мөшектер, қолбақтар ең қажетті деп тапқан дүниенің бәрін алып келдік. Тарбағатай ауданынан келген гуманитарлық көмектің арасында мына бір қолөнер бұйымы бірден көзге түседі. Жергілікті тұрғындардың бірі арнайы киізден сырмақ басып, атыраулық ағайынға өзінің көмегі ретінде жолдап отыр. Су басып, қиын жағдайға тап болған қазақстандықтарға көмек ретінде жергілікті еріктілер арнайы қорға қаржы жинаған. Бүгінгі күні қолда бар сома 1,5 миллион теңге. Тарбағатай халық қоры деген өзіміз қаражат жинап жатырмыз. Онда да қомақты қаражаттар жиналып жатыр. Енді осыны Атырау облысына жіберсек, қаражаттарымызды қомақты жиналса және де Орал, Петропавл зардап шеккен тағы да мұқтаж жерлерге шамамыз келгенше ақшалай көмектесеміз деген ойымыз бар. Енді ол қорымыз осы аптаның аяғына дейін жалғасады. Бұйыртса келесі апта оны да табыстаймыз. Арнайы өздерінің реквизит шоттарын алып, сол жаққа табыстап, көмегімізді көрсетейік деп жатырмыз. Барша Тарбағатай халқына рахмет. Және де батыстағы халқымызға жақсылық тілейміз. Ешқашан мойымасын осындай қиын қыстауда. Бәріміз біргеміз. Осыған дейін жиналған 19 тонна жүк пен 1,5 миллион қаражат Петропавл халқына жеткізілді. Қазіргі таңда міне Атырау облысына жинап жатырмыз. Қазіргі таңда азық-түлік, гуманитарлық көмек жалпы алған кезде ішінде азық-түлігі бар, одан етігі бар, этикеткасы мен киімдері бар, және тағы да басқа гигиеналық заттар, дәрі-дәрмектерді жинаған кезде қазір 10 тонна жүк жиналды. Бұйырса, міне қазіргі таңда 670 мыңдай қаражат жиналды. Жұмыла көтерген жүк жеңіл, біздің күшіміз бірлікте. Арада жол шалғай болғанмен топан судан зардап шеккен ағайынмен біргеміз. Салтанат Кеңесбекқызы, Жақсылық Серікбек, Алтай ақпарат.